Сол күні Аллах Тағала тақуалар мен жаңағы күнәқарларға байланысты Құранда бір мысал береді. Ванахшурул муттақина. Тақуаларды жинап алып келеміз ол күні дейді. Ол күні тақуаларды жинап алып келеміз илар рахмани, рахманға қарай. Қонақ қылып қарсы алынатын күйде дейді. Қараңыздар. Тақуаларды ол күні рахманға қарай дейді. Қонақ қылып қарсы алынатын күйде жинап әкелеміз дейді. Ванасуқул мужримина. Ал күнәқарларды айдап апарамыз дейді. Қараңыздар. Мал айдалғандай. Иля жаханнама, жаханнамға уирда. Жаханнамға айдап апарып ішіне тасталу үшін. Сол тасталып атқан кезінде, қараңыздар, Алла Тағала келтіріп жатыр да, ла ямликуна шафаға. Олардың қолында ешқандай шапағатқа билік жоқ дейді. Құлап баратқан кезде түсіндіріп жатыр да Алла Тағала. Илля ман иттахаза индар рахмани ахда. Тек егер кім Рахманның қасында серт алған болса, сол ғана шапағат ете алады дейді. Біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Аллах Тағала өзіне бұйырғандай тахаджуд намазы ешқашан үзілмеген. Тахаджудты оқығандағы мақсаттарының бірі осы үмбетінің қамы. Осы үмбетінің дүниесі мен ақыретінің қамы. Аллах Тағала өзіне бұйырғандай وَمِنَ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ. Ей пайғамбар, сен түннің ішінде тахаджуд оқы. Ұйқыңды ашып, Раббыңның алдына намаз оқы. Қараңыздар. Бихи дейді, мына Құранмен. Оқы мына Құранды түнде, намазда. Нафилатан лака. Өз жүрегіңнен. Қараңыздар, қандай мәселе. Сонда мақсатын Алла Тағала сол амалының жемісін баяндайды. Аса үміт етілуде, ей пайғамбар. Үміт етілуде. Айябасака раббука. Раббыңның сені сондай бір орынға, жаңағы мақама махмуда, мақтаулы орында тірілтуіне дейді. Қараңыздар. Мақтаулы орын деген шапағат деп аталады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі айтқандай, ол күні бүкіл мүминдер жиналады дейді. 50 мың жылға махшарға біз тасталған кезде мүминдер жиналып келіп, кім біздің сөзімізді Раббымызға жеткізе алады екен? Кім бізді мына орыннан демалатын орынға қарай шығара алады екен? Махшар өте қиын жағдай. Міне сол кезде олар Адам алейхиссаламға келеді. Ей адам, сен бүкіл адамлардың атасысың. Алла Тағала сені өз қолымен жаратты. Періштелер саған сәжде жасатты. Саған күллі нәрсенің атауын үйретті. Біздің тілегімізді жеткізші Раббыңа, болышшы біз үшін. Сонда Адам алейхиссалам, мен бұған лайықсызбын дейді екен. Әрбір пайғамбар өзінің сол өмірдегі өзі қате деп санаған нәрсесін еске алады да ұялады дейді. Мен бұған лайықсызбын. Нухқа барыңдар. Ол жер бетіне жіберілген елшілердің әуелгісі ғой. Содан барлығы Нухқа келеді. Нух пайғамбарға келген кезде ол да мен бұған лайықты емеспін дейді. Өйткені мен бір нәрсені сұрап, сол үшін қатты ұяламын дейді. Кезінде баласы суға батқан кезде баласын сұрайды ғой, естеріңізде. Ол сенің отбасыңнан емес деген. Мен жарамаймын дейді бұл нәрсеге. Сендер Ибрахимге барыңдар. Ол Холирур Рахман, Рахманның досы деген мәртебеге иеленген. Содан Ибрахимнің қасына келген кезде мен бұған лайықты емеспін дейді. Қараңыздар, қандай жағдай болып отырды. Содан Ибрахим айтады, Мұсаға барыңдар. Алла Тағала Мұсамен тілдескен ғой. Оған сөйлеген, сондай-ақ оған Тәуратты түсірген. Сөйтіп олардың барлығы Мұсаға келген кезде Мұса да мен бұл іске лайықты емеспін дейді. Менің құқығым жоқ дейді бұндай. Исаға барыңдар. Сөйтіп Иса алейхиссаламға келеді барлығы. Иса айтады, мен бұл іске лайықты емеспін. Мұхаммед пайғамбарға барыңдар. Алла Тағала оның өткен ілгеріде болған бүкіл күнәларын кешіріп тастаған. Соған барыңдар деп. Сонда барлығы маған қарай келеді дейді.
маған қарай келген кезде айтады дейді, болышшы біз үшін Раббымызға, мен барамын да аршының астына сәждеге құлаймын деген. Содан Аллах тағала қалағанша жатам дейді сол жерде. Кейін маған, ей Мұхаммед, көтер басыңды, сұрай ғой, сұрағаныңды беремін, тілей ғой, тілегеніңді беремін, шапағат ете ғой, шапағатың қабыл етіледі дейді. Содан басымды көтеремін де, Раббым сол жерде маған сондай мақтау сөздерді үйретеді, мен сол сөздермен Раббымды мақтай беремін дейді. Содан кейін шапағатым басталады. Аллах тағала маған бүкіл үмбеттің ішіндегі, мүминдердің ішіндегі үлкен шеңберсіз көрсетеді дейді. Бірінші осы шеңбердің ішіндегі шапағат етесің деген маған. Содан мен солар үшін болсамын да, олар жәннатқа кіреді дейді. Қараңыздар. Кейін қайтып келемін да, Раббымды көремін де, бірден сәждеге жығыламын дейді қайтадан. Содан Раббым қалағанша сәждеде боламын. Сосын басымды көтеріп, шапағат етуге рұқсат етілген кезде екінші шеңбер сызылады дейді. Сол шеңбердің ішіндегілерді жәннатқа кіргіземін дейді. Мен қараңыздар. Одан кейін үшінші шеңбер сызылады. Төртінші рет барған кезімде тозақтың ішінде, тозақтың ішінде дейді, тек қана Құран мәңгілікке байлаған адамдар ғана қалды дейді. Оларды еш шығару мүмкін емес деп. Құран байлаған деген сөз, өйткені Құранда біз білеміз, тозақты айтқан кезде улайка асхабуннар холидина фиха деген, мысалы. Олар тозақтықтар, олар онда мәңгі қалады деген Құранның сөзі оларды байлады дейді Құранға мәңгілік, жаңағы тозаққа мәңгілікке дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шапағат деген мәселе, құрметті жамағат, пайғамбармен байланыс болу керек бізде өмірде. Пайғамбардың жолын тұту керекпіз біз. Қараңыздар. Басқа нәрселер сізге ондай үміт бермейді. Басқа шапағаттар ондай үміт бере алмауы мүмкін сізге. Ең бірінші нәрсе пайғамбарың саллаллаху алейхи ва саллям. Мысалы Ибрахим алейхиссаламға қараңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Ялқа Ибрахиму абаху азар яумал қияма." Сол күні Ибрахим махшарда тұрған кезде өзінің Азар әкесімен кездесіп қалады дейді. Қараңыздар. Ва аля вачхи азар қатаратун ғабара. Беті қап-қара дейді, түнек. Топырақ басқан, түрін көре алмай тұр да. Қараңыздар. Сосын Ибрахим сол жерде әкесіне қарай жылап айтады: "Алам ақул лака я аби ла тахсини." Мен айтып едім ғой дүниеде, маған қарсы келме, Раббымның елшісімін деп. Фаяқулу, әкесі айтады дейді: "Фалияума ла асик." Мен бүгін саған қарсы келмеймін. Бір нәрсе істеші маған. Сол кезде Ибрахим яқулу дейді, айтады: "Раббым, иннака вағаттани, сен маған уәде бердің ғой сол күні. Аннака лан тухзияни яума юбасун, адамдар қайта тірілетін күні сен мені қорламайым деп уәде беріп едің ғой. Вахал хунака хизиун ахза минал абил абад." Әкең, туған әкең Алланың рахымынан алыстатылып тұрған кезде бұдан өткен қорлық бар ма, Раббым, мен үшін? Сол кезде Аллах тағала айтады: "Я Ибрахим, инни харрамтул джанната алал кафирин." Мен кәпірлерге жәннатты харам қылғанмын. Унзур тахта риджлейка, қараш ана аяғының астына, не көріп тұрсың деген екен. Әкесін Алла тағала мынау үлкен кесірткеге айналдырып жіберген екен сол жерде. Бухариде келген хадис қой. Сол жаңағы үлкен кесірткеге айналдырып жіберген. Варан деген бар ғой шөл даладағы. Фаиза хия бихизин мультатих. Ол бір сондай ақылсыз жануарға үлкен кесірткеге айналып кетті дейді. Фаюхазу биқауимиха. Оның аяқтарынан періштелер алады да фаюлқу финнар. Тозақтың ішіне лақтырып жібереді дейді. Қараңыздар, жақын адамдардың жағдайы қандай. Ей пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, ата Құранда айтады: "Иннака ла тахди ман ахбабта." Сүйген адамыңды сен тура жолға сала алмайсың. Валакинна Аллаха яхди ман яша. Бірақ Аллах тағала кімді қаласа, соны тура жолға салады.
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға арнайы шапағаттарының бірі Абу Толиб немере ағатайымен байланысты болады. Мен Алла тағаладан сұрайым дейді оған. Болысқым келеді дейді. Абу Толиб, пайғамбарымыздың өмірбаянына қарайтын болсаңыздар, жалпы сол кездегі пайғамбарымызға жаңағы имансыз адамдар екі түрлі дәрежесінде қарастырылған. Біреулері жаңағы пайғамбарымыздың Құранның жолын бөгегендер, сол үшін соғысқандар. А біреулер керісінше пайғамбарға жәрдем бергендер, соның көңіліне қарағандар да. Бірақ ла илаха иллалланы айтпағандар. Халықтан ұялып, халық не дейді деген мәселеде. Мен сол Абу Толиб жасағандай жақсылықты әрбір мұсылман жасай алмайды ондайды, түсіндіңіз ғой? Қаншама жақсылық жасады ол да. Өмірдің бәрін салып жіберді пайғамбарымыздың қасында жүруге. Соның тілеуін тіледі, соның көңіліне қарады, соның мұңын мұңдады. Бірақ Алладан басқа тәңір жоқ деген сөзді айтпады. Алла тағаланың хақысы берілмегеннен кейін ешкім болыса алмайды. Содан мен дейді болысып жеткен нәтижем дейді. Инна ахуана наси яумал қиямати азабан. Қиямет күні азабы ең жеңіл адам дейді. Мән якуну лаху нағлайни. Ол сондай бір адам, оның минаннар, оттан болған екі аяқ киімі болады дейді. Сол оттан болған екі аяқ киімді кигенде жаңағы яғле минху димағуху, одан оның миы қайнайды дейді. Бұл тозақтағы ең жеңіл азап дейді. Қараңыздар. Соқтан шапағат мәселесі өте үлкен мәселе, құрметті жамағат. Біз мысалы қазір бір-бірімізді менсінбей жүргендей күйде боламыз кейбір мұсылмандар. Қаматтың күшімен тұрамыз. Одан кейін бір-бірімізді көп керек қыла бермейтін адамдарда сияқтымыз біз. Бәріміз емес, бірақ сондай жағдай бар. Ал енді қараңыздаршы, қиямет күні жағдай қалай болады? Иза холласаллахул муъминина минан нари ва амину. Аллах тағала муъминдерді тозақтан құтқарған күні, сөйтіп олар аман қалған күні дейді. Қараңыздар. Фама мужадалату ахадикум ли сахибихи фид дуния фил хаққи лаху якуну фид дуния ашадду мужадалатан минал муъминина ли роббихим фи ихванихим уллазина удхилу фин нари. Сендер осы дүниеде дейді, біреуінің бауырыңның хақысы үшін кейде айтысып соның хақысын алып бересің ғой дейді. Сондай жағдайлар бар дейді сендерде өмірде. Өзіңнің бауырыңның хақысы үшін осы дүниеде айтысып хақын алып бересің. Бұл түкке татымайды дейді қияметтегі айтысқа қарағанда дейді. Қараңыздар қандай мәселе. Қияметте мүминдер дейді, Аллах тағала кеңшілік бергендіктен Раббысымен айтысады деген. Қараңыздар. Не үшін? Фи ихванихим уллазина удхилун нара. Отқа кіріп кеткен бауырлары үшін дейді. Қараңыздар. Сонда айтады дейді. Пайғамбарымыз салсам айтып жатыр. Қола яқулуна роббана. Сонда айтады дейді. Раббымыз, ихвануна, бауырларымыз, кану юсоллуна маана. Олар бізбен бірге намаз оқитын. Ва кану ясумуна маана. Бізбен бірге ораза ұстайтын. Ва яхуджуна маана. Бізбен бірге қажылық жасайтын. Фа адхалтухумун нара. Сен оларды отқа кіргіздің, Раббым. Осы сөзді қайталай береді дейді. Қайталай береді Аллах тағала айтқанша. Фа яқулуллаху азза ва жалла. Сол кезде Аллах тағала айтады дейді. Изхабу ва ахриджу ман арафтум минхум минан нар. Бара қойыңдар, таныған адамдарыңды бәрін шығарып алыңдар тозақтан деп. Біз ол күні бір-бірімізге керекпіз. Ол керектік бүгін басталу керек. Біз бір-бірімізге керекпіз. Содан барып шығарып алып келеді екен. Ваятуна нара, отқа қарай келеді. Фаярифуна ихванахум, бауырларын тани қояды дейді. Бисуарихим, бет пішіннен. Бауырым деп алып шығады. Ла тахкулу нару суарухум. От олардың жүзін жемейді дейді. Ва минхум ман ахазатин нару иля ансофи сақих. На сирағына дейін жеп қойғаны бар екен дейді ішінде біреуін. Біреуін тобығына дейін жеп қойған иля каабайхи. Фа юхриджунахум. Жәннаттың алдындағы өзенге апарып тастап қайтадан өсіп шығып атады.
тозақ жеп қойған жерлер. Содан әлі келіп тұр дейді жаңағы мүминдер. Кетпей тұр дейді әлі. Раббымыз деп. Раббымыз. Аллах Тағала біледі олардың жүректеріндегі. Содан айтады екен: "Изхабу, бара қойыңдар. Фахриджу ман кана фи қалбихи." Қараңдар. Кімнің жүрегінде уазну динар минал иман, бір динардың көлемінде иман болса, соларды да шығарбаңдаршы дейді. Барып шығарып әкеледі. Соларды шығарбаған деген қайтадан тұрады. Аллах Тағала айтады: "Изхабу ва ахриджу минан нари ман кана фи қалбихи нисфу динарин." Қараңдар. Уазну нисфи динарин минал иман. Жарты динардай иманы болса алып шығыңдар дейді. Содан ана мүминдер, Алла үшін мұсылмандар бір-бірін жақсы көрген, әлі кетпей тұр дейді ана жерден. Тақуа болсаң, осындай дәрежедегі, осындай нәрсе үшін тақуалыққа ұмтылу керек та. Қараңыздар қандай мәселе. Содан Аллах Тағала айтады екен: "Изхабу, бара қойыңдар. Ва ахриджу ман кана фи қалбихи мисқала хаббатин мин хардал." Бір бидайдың салмағындай иман көрсеңдер шығарбаңдар дейді. Соларды да барып шығарып әкеледі. Абу Саид ал-Худри риуаят етіп жатыр бұл хадисті. Сода Абу Саид ал-Худри осы нәрсені айтып отырып, қараңыздар. Егер де сенбесеңдер бұл сөзіме, онда Алла Тағаланың Құрандағы мына аятын оқыңдар дейді. Инна Аллаха ла язлиму мисқала зарра. Ниса сүресінде Алла Тағала айтады: Аллах Тағала тозаң салмағындай да әділетсіздік жасамайды дейді сендерге. Егер де ла илаха иллалла сау болса. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Түбінде жаңағындай шығар болады екен. Сондай-ақ Аллах Тағала Ниса сүресінде тағы мынаны айтты дейді Абу Саид ал-Худри: Инна Аллаха ла яғфиру ан юшрака бихи. Аллах Тағала ешқашан кешірмейді өзіне серік қосылуды. Ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. Ал бұдан басқа нәрсенің бәрін кешіріп жібереді. Яғни түбінде тозақтан алып шығады деген мағына. Ва ма юшрик биллахи фақад ифтара исман азима. Ал кімде-кім серік қосатын болса, онда ол Аллаға үлкен жала жапты дейді. Жауап береді дейді сол жаласы үшін. Қараңыздар қандай емес. Міне, осы шафағат. Қараңыздар қандай мәселе. Пайғамбарымыздың шафағаты. Бір-бірлеріне, мұсылмандардың бір-біріне жасайтын шафағаты. Одан кейін ана жақтан Құран келеді қиналып тұрған кезінде: Раббым, мен бұны түнде ұйықтатпап едім деп. Міне, бұл Құранға түнде жабыссақ, бұл түнде сол үшін келеді екен. Раббым, мен бұны түнде ұйықтатпағам деп келеді екен да. Түнде ұйқысынан оятып алатым мен. Ораза келеді: Раббым, мен күндізін тыюмен болатын ем бұның жаман нәрселерден. Маған да рұқсат етші деп. Біреудің дүниеде кішкентай күнінде шетінеп кеткен сәби жүгіріп келеді: Әке, ана, маған рұқсат етті Раббым сендерге шапағат етуге. Шапағатым қабыл болады деп. Адам ол күні бүкіл балам осылай кеткенде ғой деп армандайды. Ойламаңыз, Алла Тағала ешқашан бұл дүниеде сізге жаман нәрсе жазбайды. Егер мүмин болсаңыз, яхти қалбаху. Алла Тағала дұрыс түсінуге қарай жүрегін бұрады дейді әрбір нәрсені. Алла Тағала ешқашан сізге жамандық қаламайды. Ешқашан сізге жақсылықтан басқа нәрсе қаламайды. Тек біз өзіміздің жанымыз дүниеміздегі жамандықтар себепті өзіміз тайып кете береміз. Көптеген жаман істерге мысалы.